Алматыда тәртіп сақшысына оқ атқан күдік ұсталды. 25 жастағы жігіт осыдан бір ай бұрын ізіне түскен Боран патрульдік полиция қызметкерін травматикалық тапаншамен атып кеткен болатын. Пәтер тонаушыларды ұстау кезінде аға сержант жарақат алып күдіктіге іздеу салынған еді. Бүгін оның қызметіне қайта оралмайтыны белгілі болды. Тақырыпты алматылық тілшіміз Жазира Бегалы тарқатсын. Күдікті Алматыдан алысқа кетпеген, оны құрықтауға куәгерлердің көмегімен жасалған фотороботы көмектесіпті. Алып шаһарда бір ай бойы суреті бірнеше жерге ілінді. Тәртіп сақшылары оны Айнабұлақ шамауданында қолға түсірген. Күдікті пәтерден ұрлаған травматикалық тапаншадан оқ атқан жасырмайды. Жиырма бес жастағы жігіт бұған дейін ұрлық жасап қалалық ішкі істер департаментінің қара тізіміне де іліккен, есепке де алынған. Тергеу барысында оның бірнеше ұрлық қарлық жасағаны анықталыпты. Қазақстан Республикасының 175-ші бабы бойынша 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көрсетілген және 2-ші бап бойынша 321-ші бап бойынша 5 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көрсетілген. Қазір қылмыскер деп күдікті азамат ол осы Алматы облысында дүниеге келген, қазір уақытша тергеу абақтысында отыр. Тергеу абақтысында күдіктіні құрықтау кезінде оқ жарақатын алған полицей де бірден таныған. Бірақ Бостан Артаевтың ішкі істер саласына қайта оралуы екіталай. 28 жастағы аға сержантты ажалдан арашылап қалған дәрігерлер үйіне қайтарған. Оның өміріне ешқандай қауіп жоқ дейді. Инвалидность енді осал науқасқа болмайды, бірақ емді алу керек, невропатологқа қаралу керек. Қызметін атқару кезінде зардап шеккен аға сержантқа ішкі істер департамент тарапынан көмек көрсетілетін белгілі болды. Ал қылмыскерлерді құрықтау кезінде жыл сайын 10-15 полиция қызметкері зардап шегеді екен. Соңғы 20 жылда алматылық 20 тәртіп сақшысы қызмет бабында қаза тапқан. Жазира Бегалы, Айнаш Өндіріс, Шухрат Акчурин, 7-ші арна, Алматыдан.